көп ол. Сонымен менің Қазақстанда болатын бір күнім ғана қалды. Күнделігін тауып алған бойжеткен мен үшін әлі де жұмбақ күйінде қалып отыр. Оның күнделігінде Абай даңғылы жайында жазба бар. Мен оны ең болмағанда сол көшеден кездестірермін деп үміттендім. Сол үшін жаңа достарымен даңғылдың бас жағында орналасқан Абай ескерткішінің жанында кездесуге келістік. Тим мен Зак маған қаланың тағы бір көрікті жері Көктөбені көрсеткілері келді. Бір жақсы жері атақты даңғылдың бойымен жүріп өтуге жетерлік уақытым бар. Абай Құнанбайұлы жайында білуге құмарта бастадым. Метроға мініп көрдім. Енді автобуспен жүрейін. Excuse me. Кешіріңіз. Сіз ағылшынша сөйлей білесіз бе? Иә, аздап. Айтып жіберіңізші. Абайдың есімін иеленген. Сізге қай қиылысы керек? Қиылыс деген не? Түсінбедім. Қиылыс бұрышы. Білмедім. Ол жерде Абайдың ескерткіші болуы керек. Абай ескерткіші керек пе сізге? Онда ендеше сізге Ленин даңғылы, бірақ қазір ол Достық деп аталады. Достық даңғылы. Достық. Ол жаққа қандай автобус жүретінін білесіз бе? 99-шы автобус қотырыңыз. 99. Достық аялдамасынан түсесіз. Айтпақшы, мен де сол жаққа бара жатырым. Менмен жүріңіз. Жол көрсетіп жіберейін. Рахмет. Мен қажетті мекен жайды тауып бару үшін қандай көше қиылысын білу керектігін, және бұрыш деген сөздің не екенін аса түсінбедім. Алматыда жүргенде әлде бір мекен жайды іздесеңіз, өте мұқият болуыңыз керек. Себебі көптеген көшелердің жаңа және ескі атаулары бар. Кейбір қарт кісілер көшені ескі атмен атауы мүмкін. Сол кезде қай көшені айтты деп тұрып қалмауыңыз керек. Иә, жас буын көшенің жаңа атын білгенімен ескі атауын білмейді. Ал қарт кісілер керісінше жаңа атауын білмей бәрін ескіше атайды. Кейде сұраған кезінде маған көшенің ескі атын айтқан кездер болды. Мен оның қайда екенін білмей тұрып қалатынмын. Бірақ мен ол көшенің жаңа атауын жақсы білетінмін. Бұл не? Бұл оңай картасы. Осы оңай картасы арқылы сіз автобуста, троллейбуста, трамвай, метро жүре аласыз. Троллейбус, трам и метро. Yes. Бірақ бұл автобуста сатылмайды, автобус ішінде. Арнайы орындардан ғана ала аласыз. Yes. Қоғамдық көлікте жүру құны 20 цент пен 37 цент аралығында. Айтпақша, жергілікті халық негізінен жиі толтыруға болатын оңай картасымен жүреді. Егер оны дер кезінде толтыратын болсаңыз, ақша үнемдеуге болады. Сонда сіз бар болғаны 20 центке жол жүресіз. Америкада да қоғамдық көлік жағы жақсы дамыған. Қала сыртына жүретін пойыздар мен автобустар толықтырып отырылады. Бірақ Америкада қалалар үлкен болғандықтан, қала ішінде жүру бір шама қиындықтар туғызады. Мен өз көлігіммен жүріп әдеттеніп қалғанмын. Маған солай жүру ыңғайлы. Ал мұнда, Алматыда жол айрықтары ыңғайлы екен. Қала орталығына дейін кез келген жерден қиналмай жетуге болады. Қала шаршы-шаршы боп бөлінген. Бұл өте қызық және жол тауып баруға ыңғайлы. Әсіресе саяхатшылар үшін жеңіл. Олар қалада серуендеуге еш қиналмайды. Шаршы-шаршыға бөлінген қала бұл тіпті керемет. Бұл қаланы кім салған? Оған лайк қояйын деп едім. Алматылықтардың көше қиылыстарын бұрыш деп неге атайтынын енді түсіндім. Алматының барлық көшелері тік болып келеді екен. Біз жақтағы қалаларда түрлі көшелер бар. Тік көшелерде, тарам-тарам көшелерде, тар, кең көшелерде кездеседі. Ал көше атауларына келер болсақ, Америкадағы үйлер мен көшелердің бәрін өмірленген. Бір жақсы жері елдің бәрінде навигатор бар. Сол үшін қандай санды іздесеңіз де қиналмай тауып аласыз. Ал бұл жақта көшелердің қос атауы барын байқадым. Оларды барлығы тарихи тұлғалардың есімдерімен аталған.
ондай тұлғалардың есімдері көшелерге бекер берілмеген сияқты. Халық өз араларынан шыққан батырларын ұмытпау керек. Сондықтан көшелерді олардың есімдерімен атап, мәңгі есте сақталатын екен. Мен бұрынғы кеңес одағы құрамында болған республикаларға саяхаттаған кезімде көшелерді танымал кісілердің, саясаткерлердің немесе жазушылардың есімдерімен атағанды ұнататындығын байқадым. Алматыда да солай. Бұл қалада қазақтың ақын жазушыларының есімдерімен атаған көшелер өте көп. Мәселен, қазіргі күні Достық деп аталатын көше бұрын Ленин атында болған. Кейбір адамдар әлі де Ленин көшесі 36-шы үй, ал енді бірі Достық көшесі 36-шы үй деп атайды. Мен сол үйде тұрам. Келесі аялдама сіздікі? Next stop. Рахмет. Келесі аялдама ма? Окей. Okay. Қазір түске бойда театрға сәнін бір әдемі ғимарат көресіз. Оның алдында Абай ескерткіші. Okay, this is my stop. Менің аялдамам ба? This is my stop. Сіздің аялдамам. This is the Абай статue. Сіздің аялдамаңыз. Окей. Okay. Рахмет. Сау болыңыз. Абай көшесі осы екен. Онда ескерткіш қайда? Аялдама. Мұлай жүруім керек сияқты. Мен әзірге қазақтардың тарихи қайраткерлері жайында көп ештеңе білмеймін. Бейтаныс қыздың мен тау болған күнделігінің арқасында Абай Құнанбайұлы жайында білуге құмарта бастадым. Ол ұлы тұлға, ағартушы, ақын әрі сазгер екен. Кез келген қазақстандық Абайдың шығармаларын жатқа біледі. Қазақстандағы көптеген орындар, көшелер, даңғылдар, кітапханалар, театрлар Абайдың есімін иеленген. Сәлден соң мен Абай алаңы мен ескерткішін көрем. Менің бір білерім, Достық даңғылының бойында Жандосовқа арналған ескерткіш бар. Одан төменгі жақта Абайдың ескерткіші тұр. Әлбетте менің Қазақстан мәдениетінен аз-маз хабарым бар болғандықтан Абайдың, Әл-Фарабидің кім екенін білем. Олардың шығармаларын, не өлеңдерін оқыдым деп айта алмасам да, кім болғанын білем. Абай, ол мықты кісі. Бір кездері университетте оқығанымда маған Абайдың өлеңдерін аударуға берген еді. Ол сезімге толы керемет өлеңдер жазған. Сондықтан мен ол кісіні өте сыйлаймын. Жігіттер. Ассалаумалейкум. Уалейкумассалам. How are you? Сен қалайсың? Сізді көргенде. Жақсы, рахмет. Бәрі жақсы. Сәлем, өзің қалайсың? Жақсы, рахмет. Бәрі жақсы. Бүгін жаңбыр жауып тұр екен. Ал мен қол шатырымды ұмытып кетіппін. Қол шатыр керек па? Қазақша бұл нені білдіреді? Қол шатыр. Қол деген не? Ол қол. Шатыр ма? Иә, шатыр. Good. Okay. I almost got lost coming. Сәл болмағанда адасып кете жаздадым. Айтыңдаршы, неге көп кісілер Достық даңғылын Ленин көшесі деп атайды? Оның себебі Қазақстан тәуелсіздік алғанша бұл жерде бәрі басқаша аталатын. Республика сарайы Ленин сарайы деп аталды. Осы маңайда оның ескерткіші тұрған. Кейін Ленин көшесінің атын Достық етіп ауыстырды. Достық. Ал Абай көшесі бұрын қалай аталған? Абай көшесі бұрын Арық көшесі деп аталған. Арық көшесі. Арық көшесі, керемет. Жақсы. Не болды, кеттік пе? Кеттік. жылы Владимир Лениннің 100 жылдығына орай Алматыда революция көсемінің құрметіне аталған даңғылдың сыртқы келбетін түбегейлі өзгерту туралы шешім қабылданды. Сөйтіп, Комсомольская көшесінен Абай даңғылына дейінгі жер толығымен қайта жаңартылды. Бұл жерге 8 және 12 қабатты тұрғын үйлер салынды. Олар әлі де қаланың сәнін кіргізіп тұр. Қаланың көрікті жерлерінің бірі астында Искра кинотеатры бар, Три богатыря тұрғын үй кешені. Ал осы сәулет кешенінің алдындағы алаңда Қазақтың ұлы ақыны Жамбыл Жабаевтың ескерткіші тұрғызылған. Сол уақыттан бері бұл жерде Қазақстан атты үлкен сауда орталығы бар. Ол кезінде кәдесыйлар сататын дүкен ретінде өте танымал болған. Қала салушылар осы ауданның келбетін аяқтайтын көп қабатты ғимарат Қазақстан қонақ үйі болады деп шешіпті.
қаладағы көп құрылыстардың түгелге жуығы сүріліп кеткен. Тек ғасыр басында сәулетші Зенков салған үй ғана сүрілмей аман қалған. Қазір онда Ықылас атындағы халық аспаптар мұражай орналасқан. Ол кезде шана, бетон және алюминий конструкцияларға басымдық берілсе де, бұл ғимарат ағаштан, ескі орыс стилінде салынған. Міне мынау достарым шақырған жер. Бұл жерден Көктөбе саябағына дейін ерекше аспалы жолмен жүріп баруға болады екен. Бұл жол Алматы қаласының орталығындағы Достық даңғылық станциясы мен Көктөбе тауының арасын жалғайды. Аспалы жолдың ұзындығы 1620 метр. Қозғалыс жылдамдығы секундына 6 метрден сәл ғана асады. Керемет. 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 Қандай керемет. Мен осы аспалы жолдың төменгі жағында тұрам. Тұратын жерімнен жоғары жаққа қарағанымда, күн сайын ағылып жатқан фуникулерларды көрем. Ол жерге осыдан 13-14 жыл бұрын Қазақстанға алғаш рет келген кезімде барған шығармын. Бірақ олар тым ескі. Әлі де сондай күйде ме, білмеймін. Көктөбе саябағына жетуге болатын ерекше аспалы жолы өткен ғасырдың 70-ші жылдары салынған. Ол кезде 20 адам сиятын 2 вагон тауға шыққысы келген адамдарды апарып алып қайтатын болған. Оларды қызыл және көк вагондар деп атаған. Қорқма. Бұл Америка әткеншегі емес. Одан мен де қорқам. Я өте бейік екен. Мұна жерден Холл Сити көрініп тұр. Не деген керемет. Қорқып отырсың ба, Зак? Мен қорқпаймын. Рас па? Иә, мен де қорқпаймын. Әдемі екен. Мынау жасыл төбе ме? Иә. Көктөбе. Иә, Көктөбе. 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 Окей. Қалаға жоғарыдан қарасаңыз, көз тоймас сұлулықтың куәгері боласыз. Алыстан Іле Алатауының қар басқан жоталарын, ну көк орманды, саябақтарды, скверлерді, әдемі салынған жер үйлерді көресіз. Оның арғы жағынан мен мұндала баспанмен таласа бой көтерген көп қабатты еңселі үйлер тұр. Жерден шамамен 80 метрдей биіктікке көтерілсеңіз, көркіне көз тоймайтын бойыңды ерекше әсерге бөлейтін таза ауа патшалығына тап болғандай боласыз. Мынау не жол? Шығыс айналма жолы. А, шығыс айналма жолы. Вау. Керемет екен. Шығыс айналма жолы ғой. Я, шығыс айналма жолы де. Ник қара, мынау Көктөбе телемұнарасы. Өте үлкен, я? 1977 жылға дейін Алматыдағы ең биік ғимарат осы болған. Вау. Қандай биік. Кезінде ең биік ғимарат осы болған ба? Иә, әрине. Вау, неткен биік. Иә. Ол жерден қалаға қараудың өзі бір ғанибет. Серуендеуге де, дәмді тағам жеуге де таптырмайтын жер. Егер адреналинді қажет етсеңіз, ол жерде рельсті жол бар. Ондағы шағын вагонға мінсеңіз, қатты жылдамдықпен ұшырып ала жөнеледі. Кек ол өте қорқынышты. Мен оған мініп көрген емес. Я, ол жер керемет. Шетелдік туристер үшін өте көрікті жер. Я, мен Көктөбеде бірнеше рет болдым. Шынында да керемет жер. Онда түрлі жануарларды көруге болатын шағын хайуанаттар бағы бар. Бұдан басқа, ол жер кеңестік дәуірден бері өте әдемі. Құдды өткен жолдар елесі сияқты. Өйткені кеңестік дәуір кезін есіңе түсіреді. Бала кезіңе қайта оралтқандай болады. Бұлайша балалық шаққа қайта оралудың өзі бір ғанибет. Қара,
дөңгелген үй. Мынаны қара. Шолу дөңгелегі. Қара, бұл қазақша қалай аталады? Әткеншек. Қара, үлкен алма. Я, үлкен алма. Бұл алматының символы. Рас па? Нью-Йоркте де үлкен алма қаласы деп атайды. Я, Алматыда алмалы қала дегенді білдіреді. Мен қараш, ішінде көп тиын жатыр. Тиын тастауға болады екен. Тиындарың бар ма? Бар болу керек. О, таптым. Достығымыз үшін. Қане. Кеттік. Қайта-қайта сүретке түсейік. Ғажап. 2006 жылы тауда Көктөбе саябағы ойын-сауық орталығы ашылды. Қазір ол қала ішінде адам көп келетін демалыс нысандарының біріне айналды. Мұнда балаларға арналған аттракциондар, серуендеу аллеялары, қарау алаңдары, дәмханалар мен мейрамханалар, хайуанаттар бағы, танымал боп үлгерген Тілек алмасы мүсіні бар. Және Битлз тобының орындаушыларының мүсіні бар. Орындықта тұр. Шынымды айтсам, бұл жерде Битлстың ескертіші неге тұрған аса түсінің күрмедім. Абайдың емес, Әл-Фарабидің емес. Неге дәл Битлстың ескерткіші тұр? Бірақ ол жер сүретке түсуге жақсы. Қазақстанда Битлстың сүретке түсуге болады. Менде Битлстың Көктөбеге қандай қатысы барын білмедім. Мүмкін бір қатысы бар шығар. Оны менің білмеуімде мүмкін. Бәлкім Битлз бұл жерге жасырын түрде гастрольге келген болар, білмедім. Бірақ ол жерде ескерткіші тұрғаны рас. Сондықтан егер сіз Алматыға қыдырып келсеңіз, жоғарға көтеріліп, сол ескерткішті көруіңізге болады. Қара, Досмұқасан тобы. Досмұқасан деген кім? Қазақтың эстрадалық тобы. Жоқ. Бұл Битлз ғой. Жоқ, Битлз деген кім? Бұл Битлз. Олар Америкада, Еуропада танымал болған. Біз Битлзді білмейміз. Досмұқасанды білеміз. Жоқ, бұл Битлз. Біз ойнап айттық. Битлз шынында да танымал топ. Қазақстанда да танымал ма? Әрине. Бұл мүсінді тауға энтузиастардың тобы орнатқан. Және бұл әзірге ТМД еліндегі Ливерпульдік төрттікке арналған жалғыз ескерткіш. Алматы Қазақстанның мәдени астанасы. Қала тұрғындарының әлемдік өнерден хабары бар. Сондықтан оған зор құрметпен қарайды. Көрініс екен, е? Керемет. Керемет. Ана отырған Қазақстан қонақ үйі. Қазақстан қонақ үйі. Я, білем. Қасында Республика сарайы бар. Төбесіндегісі қазақтардың тәжі сияқты көрінеді екен. Шында да қызық. Ескі ғимарат ба? Я, кеңестік дәуірде салынған ғимарат. Вау, қандай тамаша. Керемет. Шынында да. Қала мына жерден алақаныңыздағыдай әдемі көрінеді екен. Ал әне бір басында тәжі бар ғимарат Қазақстан қонақ үйі, Алматы символдарының бірі. Иә, оны Алматының кез келген биік жерінен көре аласыз. Тауға көтерілсеңіз басында тәжі бар қонақ үйді көресіз. Бұл ғимарат жер сілкінісі кезінде де шыдап тұра береді екен. Қазақстан қонақ үйі Алматы қаласындағы ең биік ғимарат болып саналып келген. Одан бұрынғы рекорд Вознесенский шіркеуіне тиесілі болған. Оның биіктігі шамамен 50 метр. Қазақстан қонақ үйінің биіктігі 102 метр, 26 қабаттан тұрады. Кезінде бұл ғимаратты салу үшін көптеген факторларды ескеру қажет болыпты. Олардың ең бастысы, әрі күрделісі, өңірдің сейсма белсенділігі еді.
Тұтастай алғанда Алматы үлкен өзен іспеттес. Жерді қазып көрсең, тас пен құмды жер. Жер сілкінісі кезінде бұл жер сұйық ағын суға айналғандай болады. Бұл жерде биік ғимарат салатын болсаңыз, оны білікті мамандардың көмегімен жақсылап салу керек. Бұл үшін шетелдік әріптестердің негізінен жапон сәулетшілерінің жұмыстары зерттелді. Американдық әріптестердің тәжірибесі де назарға алынды. Қонақ үй құрылысы аяқталғаннан кейін сейсмикалық тұрақтылық сынақтары жүргізілген. Бұл ғимарат Рихтер шкаласы бойынша 10 балдық жүктемеге шыдас беріпті. Ол кезде барлық ірі нысандар міндетті түрде тұрақтылық сынағынан өтетін болған. Ол үшін ғимаратты 10 балға дейін шайқап көреді. Сондай сынақ кезінде қонақ үйдің жоғарғы жағындағы тербеліс 20 сантиметрге дейін жеткен, алайда оның еш жері жарылмай, төзімді екенін көрсеткен. Содан бері Қазақстан қонақ үйі Алматы қаласының символы ретінде танымал. Оның суреті туристерге арналған естелік ашықхаттарда, кәдесый өнімдерінде бейнеленген. Қонақ үйдің суреті 5000 теңгелік ақшалай купюраға басылды. Бидай масағын еске түсіретін алтын тәжі бар биік ғимарат қаланың тарихи және сәулет ескерткішіне айналды. Ал мынау тағы бір биік ғимарат. Оның да тарихы өте қызықты. Бұл теңіз деңгейінен 1452 метр биіктікте орналасқан Көктөбе телемұнарасы. Көктөбе телемұнарасы 1977 жылы тұрғызылған. Ол Кеңес одағында таулы жерлерде салынған алғашқы құрылыс болды. Көктөбедегі телемұнара ең биік құрылыстардың бірі. Мен оны Ташкенттегі телемұнарадан да биік деп санайым. Өйткені солай деп естігем. Жаңа телемұнара қалаға сән беріп тұр. Алайда оны салу үшін көптеген қиындықтарды еңсеруге тура келіпті. Телемұнараны салу кезінде бұл жердің борпылдақ топырағы бас ауыртатын басты мәселеге айналыпты. Бастапқыда объектіні жобалаудағы негізгі міндет радио мен телесигналдарды беру болғаны. Алайда Көктөбедегі жоба ұзақ уақыт бойы бекітілмеген. Кез келген құрылысшы ғимараттың әсіресе мұндай топырақта салынған кезде шөгетінін жақсы біледі. Жер асты сулары мен жауын шашын мұнараның іргетасын жайып кетуі мүмкін еді. Конструкцияның іргетасы үшін бұл аса қауіпті болған. Осының кесірінен мұнара жай ғана төмен қарай жылжып кетуі мүмкін еді. Дегенмен жоба бекітіледі. Оны салу үшін ең алдымен жерді тегістеп, топырақты нығыздау жұмыстар басталған. Мұнараның құрылысына бола арнайы су бұрғыштар тартылып, конструкцияның салмағы жеңілдетілген. Мұнара шөгіп қалмау үшін ғимараттың су бұру жүйесін қайта салған, іргетасын қосымша нығайтқан. Қазіргі күні телемұнараны қаланың кез келген жерінен көре аласыз. Жерден 176 метр биіктікте қарау алаңы жабдықталған. Туристер мен Алматы қаласының қонақтары бірден сол жерге барып көргісі келеді. Сондай-ақ жақын маңға шолу дөңгелек орнатылған. Қаланың таңғажайып екі ғимараты, екі символы, Қазақстан қонақ үйі мен Көктөбе телемұнарасы уақытпен тексерілген ең сенімді құрылымдар болып табылады. Мына жерден мешітті көре аласың. Қарап көрейін, көрінетін шығар. Мұнда Қыжыбек, Әл-Фараби көшелер бар. Бұл тау ғой. Мынау қаланың жоғарғы жағы, ал мынау төменгі жағы. Яғни, мен тоқтаған қонақ үй қаланың орталығында орналасқан. Қаланың жоғарғы жағы. Жоғар жақ, дейсі қаланың жоғар жағы. Алматы is such a beautiful city. My favorite city. Алматы сүйікті қалам. Алматы сүйікті қалам. Көктөбеге жақын маңайда кіші Алматы өзені бар. Ол теңіз деңгейінен
3200 метр биіктіктегі Тұйықсу мұздығынан бастау алады және Қапшағайға барып құяды. Қала орталығында өзен жерасты құбырына жалғанған. Кіші Алматы өзенінің бойында 1974 жылы салынған Тереңкөл жолы бар. Оны денсаулық соқпағы деп те атайды. Қазіргі уақытта бұл бағыттың ұзындығы 4,5 километр. Теңіз деңгейінен 876 метрден 1058 метрге дейін айтарлықтай айырмашылығы бар биіктікте орналасқан. Алматылықтардың көбі бұл жайында біледі. Сондықтан мұнда таңертеңгісін жүгіріп жаттығады. Кешкісінде осында серуендейді. Көктөбе баурайында 2000 адамға арналған мешіт салынған. Мұнда ислам дінінің ең қасиетті мекені Мекке мешітіндегі қағбаның қабырғаларын жабатын қисуа сақтаулы тұр. Көктөбе аудандағы атауы әдемі көше Қыз Жібек көшесі. Бұл махаббат оқиғасына негізделген ұлттық фольклорлық шығарманың кейіпкері. Қазақтың сұлу қызы. Жаңа достарым маған осы бір әдемі махаббат дастаны жайында айтып берді. Оның сюжеті ұлы Шекспирдің Ромео мен Джульеттасын есіме салды. Онда да махаббат жолында өздерін құрбан еткен қос ғашық, олардың қосылуларына кедергі келтірген екі әулет бар. Міне, қаланың осындай керемет әрі жарқын тарихы бар. Бұл қалада жап-жасыл саябақтар, тамаша мәдени және архитектуралық ескерткіштер, тіп-тік даңғылдар мен тыныш көшелер көп. Олармен серуенде жүріп, бұл қаланың өткен шағы мен қазіргі кездегі әдемілігін көзбен көріп, сезінуге болады. Алматыны басқа қалалармен салыстыра алмайсың. Бұл өте әдемі қала. Қаланың өзіне тән керемет атмосферасы бар. Мен Алматының табиғатын өте жақсы көрем. Мұны басқа бірде бір қаламен салыстыра алмайым. Бұған аздап ұқсайтын қалалар бар, бірақ мұндай қала жалғыз. Қазақстанға барсаңыз, ішіңіз ешқашан пыспайды. Өйткені көретіндей көркемдігі бар. Экстрим бар, түкте қиналмаңыз. Бұл қалада бәрі бар. Әдемі сынай, керемет. Не болды, Ник? Ұнады ма? Ал, Ник. Ұнады ма? Саған бәрі ұнады ма? Иә, бүгін керемет күн болды. Көп рахмет. Келесі жолына қазақ тілін үйрен. Қазақ тілін бе? Иә, қазақ тілін үйренуге уәде берем. Сен де маған ағылшын тілін үйренем. Иә, үйренем ағылшын тіліне. Келесі жолы кездескенімізде, мен саған қазақша сөйлеймін. Ал сен маған ағылшынша сөйлейтін боласың. Әлі де жолығамыз. Жақсы. Көріскенше. Сау бол. Көріскенше. Қазақстан туралы әсіресе Алматы туралы көбірек білген сайын мен өзімді жайлы сезіндім. Өйткені мұнда мейірімді, кең жүректі, өте көңілді адамдар өмір сүреді екен. Я оларда көп нәрсе басқаша, бірақ солай болуы керек. Мен бұл қалаға, қонақ жай халқына, мені жылы қарсы алғаны үшін, осында өткізген тамаша сәттерім үшін ризашылығымды білдіремін. Міне, Америкаға қайтатында уақытым келіп жетті, бірақ менің жүрегім әлі де әлде бір ғажайыпты күткендей. Бір күні бұл жаққа қайта оралып, өзім іздеген бейтаныс қызды тауып алатын шығармын деген ой маза берер емес. Күт мені, Джульеттам. Джулиям. Жәмилам. Сонымен, мен қазақша қандай жаңа сөздер үйрендім. Сізге қай қиылысы керек? Бұрыш, бұрышы. Аялдама. Аялдама. Алматы сүйікті қалам. Керемет. Бұл елді Құдай жарылқасын. Қазақстанға Құдай жар болсын. Чао. Көп рахмет.